жыртқыш аңдар ізі, сирек құстар жолы, сыңсыған орман мен айна көлдің сыры, жазира дала мен табиғат ананың сізге таныс емес тылсымы туралы «Қазақстан қорықтары» деректі фильмі баяндайды. Көкшетау ұлттық табиғи саябағында алтын күз басталды. Күн жылы, аспан ашық. Ағаштың жапырақтары сары түске боялып, жерге төгілуде. Шетен жидегі әбден піскен мезгіл. Ұлттық саябақтың алуан түрлі келбеті кімді болса да қызықтырады. Жазық дала біртіндеп орманды алқапқа, аласа төбелерге айналса, гранитті жартастар жасыл шыршамен көмкерілген. Мұнда өзендер де, көлдер де, бұлақтарда жетерлік. Олар біраз жерді алып жатыр. 70%-ын орман алқабы алып жатыр. Саябақта 6 көл бар. Оның ішінде демалысқа қолайлысы Шалқар, Зеренді және Имантау көлдері. Көкшетау ұлттық саябағы Ақмола облысының да, солтүстік Қазақстан облысының да территориясына кіреді. Оның құрамында 5 бөлімше бар. Зеренді бөлімшесі Зеренді көлінің маңындағы шипажай аймағында орналасқан. Оның жалпы ауданы 36 мың гектардан астам. Зеренді орман шаруашылығы 1898 жылы құрылды. Қызыл кордон ауылындағы алғашқы кеңсе үй сол кезде салынған. 19-шы ғасырдың бұл сәулет ескерткіші осы күнге дейін сақталған. Қазір ескі ғимаратта Зеренді бөлімшесінің кеңсесі мен ұлттық табиғи саябақтың мұражайы орналасқан. Бұл жерде Көкшетаудың даласы мен орманның тағы тұрғындарын көруге болады. Мұражайдағы жәдігерлердің ішінде қызыл кітапқа енген қарақұс, ақбастырна, безгелдек, сұр тырна секілді құстар бар. Сондай-ақ оқушылардың табиғатты қорғау тақырыбына арналған еңбектері қойылған. Бөлімше қызметкерлері тұрғындар мен оқушылардың экологиялық сауаттылығын арттыру бағытында жұмыстар жасауда. Жыл сайын біз саябақтар маршын өткіземіз. Бұл экологиялық акция. Шара барысында біз ересектерге, балаларға орманда өздерін қалай ұстау керек, табиғатта не істеуге болады, неге тыйым салынатынын айтамыз. Яғни, оқушыларға, студенттерге экологиялық тәрбие береміз. Жергілікті жердің Зеренді аталуы монғолдың зерен сөзінен шыққан. Бір кездері осы маңайда киіктердің өзгеше түрі зерендер мекен еткен екен. Аталмыш жануарлар Монғолияда әлі күнге дейін бар. Бұл аймақтың назар аударатын ең көрікті жері Зеренді көлі. Жағалауы 22 километр шамасында, тереңдігі 8,5 метр. Тіпті кейбір жерінің тереңдігі одан да әрі 22 метрге жетеді. Мұнда балық аулаудың спорттық түрі дамыған. Көлдің аты сонымен шықты. Тұқы, мөңке, алабұға, қарабалық, шабақ секілді балықтың түрлері бар. Көлге жақын жердегі өндіріс аумағында сик балығы мен рипус өсіріледі. Көктем мен күз мезгілінде бұл жерге шабақтар жіберіледі. Көлдің жағалауы нағыз демалысқа арналған. Батыстан шығысқа қарай тұтас құм төселген. Сондықтан болар, Зеренді көптеген туристердің жанға жайлы орнына айналды. Оның маңында бірнеше демалыс орындары, шипажайлар мен балаларды сауықтыру лагерлері орналасқан. Біз 2017 жылы келушілерге арнап жаңадан екі демалыс орнын, 20-дан астам үйлер салдық. Оған 60-70 адам сияды. Туризмді бұдан әрі дамытамыз деген ойдамыз. Жыл сайын Көкшетау ұлттық саябағына 30 мыңнан астам турист келеді. Оның көпшілігі Зеренді көлінің жағалауына тоқтайды.
Өйткені, зерендінің қылқан жапырақты орманы шипалы, мөлдір бұлағы мен таза ауасы емгедәру. Тастар да түрлі түсті. Зеренді бөлімшесі 5 туристік бағытта жұмыс жасайды. Два маршрута выходят на сопку. Мына төбеге шыққанда 25 километр қашықтықтағы айналаның бәрін бақылауға болады. Бұл тамаша көрініс. Орман, алқа бәрі көз алдыңда. Саяхатшыларға қылқан жапырақты, қайыңды ормандарды, сондай-ақ бастау, бұлақ, алаң. Әр түрлі пішіндегі тастар түзілімдерін көрсетеміз. Всевозможные формы, связанные или похожие на что-то. Жергілікті ормандардағы негізгі ағаш түрі қарағай. Қылқан жапырақты алқаптың қайың мен көктерек өсетін кейбір жерлері таулы Сібір мен Алтай аймағының табиғатын еске түсіреді. Қазақстанның солтүстігінде мұндай таңғажайып экожүйенің сақталғаны бізді таң қалдырады. Гранитті үйіндінің жықпылында қарағайлардың сығылысқанын көргенде қызға көз тастайсың. Мұндай ағаштар басқаларынан шыдамдылығымен, мықтылығымен ерекшеленеді. Сосна это порода пионер. Прежде чем вот это вот семя. Қарағай пионер тұқымынан. Бұрын бұл жерде қарағайлар болмаған. Алдымен бұл жерге бірнеше мыңдаған дәндер түскен. Топырақтың құнарлығының арқасында бір дән өсіп шыққан. Видовой, внутривидовой борьбы, борьбы за существование, она укоренилась и пошло дальше расти. Келе-келе қарағай одан әрі көбейе түсті. Мысалы, мына жерде 34 түп қарағай бар. Кейбір әлсіздері жетілмей, құрап қалады. Слабые, они погибнут. Вот они уже сейчас уже идет процесс отпада. Зерендінің көрікті жерлерінің бірі зеленый мыс түбегі. Аңыз бойынша 18-ші ғасырда бұл түбек көлдің ортасында болған. Күндердің күнінде түбекке жақындарынан қашқан екі ғашық жол тартады. Туыстары олардың қосылуына қарсы болған. Жастар бір-бірінен айырылып қалмас үшін түбекте қалады. Ақыры осы жерде көз жұмады. Қазіргі кезде аңызға еліткен ғашықтар түбекке көп келеді. Алайда оған бару үшін арнайы рұқсат алу керек. Бұл жерден қорықты аймақ жасадық. Ерекше қорғалады. Адамдардың келуін азайттық. Осыған орай, қазір орманның табиғи жолмен қалпына келуін қадағалаудамыз. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, жас ағаштар өсіп келеді. Зеренді бөлімшесінің оңтүстік-батыс шекарасы орманды бұлақ территориясымен жалғасады. Ол Дубрав өндірістік орман шаруашылығы негізінде салынған. Бөлімшенің басты жұмысы табиғатты қорғау. Оның ішінде жер суды, жануарлар әлемін қорғау болып табылады. Көкшетау ұлттық саябағы аумағында 300-ге жуық сүт қоректілер мен 200-ден астам құстардың түрі мекен етеді. По последним учетным данным, соңғы мәліметтерге сүйенсек, бұландар 180 бас шамасында, марал 170-дей, бұғының ерекше түрі 70-дей, Сібір елігі 2500-ден астам, қабан 250 бас тіркелген. Бұл ұлттық саябақ ұжымының атқарған үлкен жұмысы. Олар қорғауға алынған аймақта биотехникалық кешенді шаралар өткізді. Көкшетау ұлттық саябағының ерекше көз тартарлық байлығы қауырсынды фауналар. Орнитологтардың айтуынша, мұндағы құстар орманды және экожүйелік орманды алқап үшінде, сулы батпақты жерлер үшінде жаралған. Саябақта қызыл кітапқа енген құстарды қорғауға ерекше көңіл бөлінеді. Ұлттық саябақта олардың 9 түрі бар. Мәселен, аққұйрық су бүркіт, сыбырлауық аққу, сұңқылдауық аққу, балықшы құйғын және басқалары. Соңғы уақытта жоғалып кеткен безгелдек пайда болыпты. Бос жатқан жерлер көп. Мен осымен байланыстырам. Безгелдек жабай жерлерді жақсы көреді. Олардың көбеюіне бос жатқан жерлер ықпал еткен болар.
Кенет біздің жолымызда тарғыл бұғылар кездесті. Балаларын ерткен маралдар. Орманның тағы жануарлары адамдардан қорқпайды екен. Таң қаларлық жайт. 2004 жылы Алтайдан 12 тарғыл бұғы әкелініпті. Олар үшін арнайы 100 гектар жерге қаумал салынған. Жануарлар саябаққа тез сіңіп кетіпті. Қазір бұғылардың саны 68-ге жеткен. Осылайша, орманды бұлақ тұяқты жануарларды көбейтудегі ұлттық саябақтың репродуктивті өзегіне айналды. Ал қазір ұлттық саябақтың қызметкерлері тұяқты жануарларды қаһарлы қыс мезгілінде аман алып қалу үшін биотехникалық шаралар өткізуде. Бұтақты азық, шөп, қоспа жем дайындауда. Біз жаңа ғана тарғыл бұғыларды көрдік. Олар кез келген уақытта азық тұратын алаңға келуі мүмкін. Бұл жерге үйреніп алды. Мені әбден танып алған. Көкшетау ұлттық саябағының тағы бір міндеті – тарихи және археологиялық нысандарды қорғау. Оның территориясында 185 тарихи мәдени ескерткіштер орналасқан. Көкшетау ежелгі өркениеттің бастауы болған тарихи өлке. Парктің осы объектілерді тарих және мәдени ескерткіштерді пайдаланумен қатар туризмнің объектісі ретінде пайдаланылды. Сондықтан да көптеген осында туристік маршруттар жасалынды. Сондай-ақ осы жерлерге балбал тастар қойылды. Балбал тастар қазіргі таңда біздің территорияда жаңа тарихи қалпында сақталған бір-екеуі табылғанымен, сондай-ақ біз өз қаражатымызға осы тарихи тастар, балбал тастарды әкеп орнына қойдық. Сондай-ақ осы қорымдардың бұзылып, мүжіліп және сондай-ақ әртүрлі сыртқы күштердің әсерінен сақтау мақсатында айнала қоршалды. 2010 жылы археологтар орманды бұлақ қорымын зерттеген. Бұл қорғандар ежелгі темір мен қола дәуірінен жеткен. Ескерткіш 4000 жыл бұрын орталық Қазақстанды мекен еткен Алакөл тайпаларынан қалған. Көкшетау өлкесі аңыз бен хикаяларға тола. Бұл жерде әр төбенің өз тарихы бар. Міне, біз Жылантау төбесіне жақындадық. Аңыздардың бірінде бұл жер жыландардың мекені болған деседі. Жыландар жердің астына жасырынған алтынды күзеткен көрінеді. Мүмкін, бұл шындықта болар. Бұл жерге байланысты тағы бір аңыз бар. Жыланды тауында ертеде бұл жерде самсаған көптеген ағаштар өскен. Сонымен Жыланды тауынан бастап Қаратаудың арасында көптеген жыралы сайлар болған деп айтылады. Сондай-ақ осында жаңағы жыланның көптігі сондай құжынап жүреді дейді екен. Ал енді Жыланды тауынан басталған төменгі жағында көптеген бір ат басында алтымен жердің тесігін бітеп қойған деп айтылады. Ол жердің тесігін егер ашатын болса, жер бетін су басады дейді. Бұл да бір аңыздың бір. Көкшетаудың тағы бір аңыз болған өлкесі Қауқарағай төбесі. Бұл айдаһардың үңгірі. Аңыз бойынша, бағзы заманда ормандағы барлық тірі ағзаны жалмаған үлкен жылан өмір сүріпті. Адамдардың одан қорыққандығы сонша, оған қолдарындағы бар малдарын беріп тұрады. Біраз уақыт өткеннен кейін осы өлкеде Кейкі деген батыр пайда болады. Ол өз сарбаздарымен айдаһарды апанына қуып тығып, дәу таспен жауып қояды. Содан бері ол үңгірге ешкім кірмеген. Бірақ 10 жыл бұрын спелеолог зерттеушілердің оған деген қызығушылығы пайда болды. 2007 жылы Көкшетау университетінің профессоры Жеңіс Темірханов бұл үңгірде қазба жұмыстарын ұйымдастырды. Үңгірді ашу және үйінділерді тазарту шаруалары жасалды. Олар аталмыш үңгірде жер асты суларының үлкен қоры бар деген болжамды растады. И результаты были удивительны, так как в данной пещере есть, оказывается, огромные запасы подземных вод. Күн ұясына батып барады. Алайда біздің саяхатымыз мұнымен аяқталмайды. Көкшетау ұлттық саябағында таң қаларлық ғажайып жерлер аз емес. Тек біз ол жайлы
келесі хабарымызда сөз етеміз.